Құрметті оқушылар, Нұр Әмір арнасына қош келдіңіздер. Арнамызға жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыз. Сіздер қалай ойлайсыздар? KFC сөзі қазақша қандай мағынаны білдіреді? Ендеше жауабын айтатын боламыз. KFC қысқарған сөз, яғни Kentucky Fried Chicken, яғни қазақша кентуккилік қуырылған тауық еті деген мағынаны білдіреді. KFC америкалық фастфуд мейрамхана желісі. Өзіне танымалдықты тауық етінен жасалған фирмалық тағамдар, майға қуырылған тауық аяқтары және тағы басқа тамақтарға байланысты болды. Оның негізін 1952 жылы Гарланд Сандерс, яғни полковник Сандерс қалаған болатын. Франшиза бойынша ашылған бірінші мейрамхана Юта, Солт Лейк Ситиде ашылды. Ал қазір KFC мейрамханалар желісі бүкіл әлемде бар. Ендеше келесі кездескенше сау болыңыздар, достар.